Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз қазы жасаудың әдісін үйренетін боламыз. Бүгінгі соғыммен қоса ішек бізге азырақ келіпті, сондықтан бұл еттің барлығын жасамаймын. Ішекке сыйғанша жасайтын боламын. Жылқының ас ішегін алып, осылай бір шетінен тіс шыққитын таяқшалармен түйреп аламыз. Осындай әдіс маған ұнайды, жіппен байлағаннан гөрі. Өйткені жіппен байлағанда ішінде ауа қалып кетіп жатады. Ол пісірген кезде жарылып кетуіне қатты әсер етеді. Сондықтан түйреуішпен түйреп аламын. Енді жылқының осындай қазысына арналған етті, бұл қабырғаның үстіндегі майлы сүбе еттері ғой. Осыны әдемілеп ішекке сиятындай өлшеммен туралап кесіп аламын. Майы мен етін бөліп қоймаңыздар. Бұл ішекке салған кезде өздеріңізге оңай болады. Және ішекке салған кезде бір қабат май, бір қабат ет қылып салсаңыздар, қазы әдемі көрінеді және дәмді болады. Кей кездерде көріп жатам, бірінші етін, одан кейін майын салып, қазының бір шеті майлы, бір шеті құры ет болып қалып жатады. Ондай қазы маған ұнамайды. Сондықтан осылай әдемілеп еті мен майын қатар салуға тырысамын. Қалыңдау болып кеткен жерлерін осылай әдемілеп, бәркелкі қылып реттеп аламыз. Бір қатар май, бір қатар ет болып әдемі болып шықты. Енді осыған дайындап қойған сарымсақпен қара бұрышымызды ұнтақталған араластырып, тұз сеуіп, және осы сарымсақты етке әдемілеп үйкелеп жағып шығамыз. Дәмі сіңіп әдемі болады. Барлық жағына жеткізіп жағамыз. Енді кейбіреулер чеснок деп жатамыз, сарымсақты көбірек жаққанды ұнатады. Мен енді аса қатты көбірек те жақпаймын, аз да жақпаймын, орташа. Осылай жағып тұздап аламын. Осылай дайындап алғаннан кейін енді ішекке салып бастаймыз. Жаңа айтып өткендей, ет пен майды ажыратпай әдемілеп кесіп алатын болсақ, осылай ішекке салған кезде де біз өзімізге ыңғайлы болады. Еті бөлек, май бөлек ажырап кетпей әдемі салынады ішекке. Оңай салынады. Бұл әдісті маған әжем үйреткен болатын. Кішкентай кезімізде әжем осылай қазы жасап отырған кезде қасында жіп байлаймыз деп күтіп отыратынбыз. Ол кезде тіс шұқитын таяқшалар бізге әлі келмеген, сондықтан жіппен байлайтын көбінесе. Сол жіпті дайындап, әжеміздің қасында қашан қазы байлаймыз деп күтіп отыратынбыз. Сол кезден бастап осы қазы жасаудың әдістері жақсы есімізде қалған. Осылай қазының етті ішектің үстіне жақсылап саламыз. Маған аса үлкен қазы жасаған ұнамайды. Өйткені ет асатын кезде осылай бүтін қысқа ғана қазы болса, бүтіндей сала салғанға өте ыңғайлы. Тұз шұқитын таяқшамен шетін түйірген кезде тесіктер міндетті түрде қалады да, қазыны етті итерген кезде ауа шығып кетеді келесі ұшынан. Екінші жағын осылай түйреміз тағы да. Осындай қысқа ғана қазы. Енді келесі қазыға тағы да түйреп аламыз. Қазір бұны ортасынан бөлеміз. Бұл екінші қазының екінші жағы. Екінші қазыны да осылай жасап аламыз. Ешқандай да қиындығы жоқ. Видеом ұнаса, менің каналыма жазылып, лайк, комментариймен қолдап, достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыз.
1-2 рет жасап қолыңыз үйренсе, ары қарай осылай қазы жасаудың шебері бола аласыздар. Қазына салған кезде қолымызбен қысып нығыздаймыз, өйткені қазы бос болса да піскен кезде дұрыс болмай қалады. Қазы жасағанда ішектің іші толып, нық болып тұру керек. Етті нығыздап салып, келесі ұшындағы ауасын шығарып аламыз. Мінекей қазымыз дайын. Енді ішекте болатын осындай іш майларын бөліп кесіп алып тастаймыз. Бұл іш майды тастауға болмайды. Мен көбінесе қуырдақ жасаған кезде осыны шыжғырып, осы іш майларға жасаймын, жылқының өз майына. Мінекей әдемі 2 қазымыз шықты. Енді келесі ішекке тағы да бір қазымыз дайындаймыз. Бұл етте майымен әдемі өзі жабысып әдемі болып тұр екен. Ішекке шақтап кесіп алып, осылай тез-тез тұзбен бұрышымызды жағып жасап аламыз. Неге қыздар, осындай әдемі 3 қазы шықты. Қысқа бір асым етке арналған. Мынау қалған еттерді енді тағы да шиге әкеліп жасайтын болам. Осындай қысқа ғана әдемі оңай жасалу жолымен бөлістім. Соңына дейін бірге болғандарыңызға рахмет. Жасап үйреніп алыңыздар. Келесі кездескенше. Мыналар менде артылып қалды, шек жетпей қалды. Енді бұлардың барлығын қойып қоям. Артық шек сатып алып келіп жасайтын болам. Әзірге дайын болған осы 3 қазы. Бір асқанға өте ыңғайлы, әдемі болып шықты. Мінекей қыздар, әрбір қыз келіншекке керек осылай үйреніп, өздеріңіз жасасаңыздар болады. Рахмет.